Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Өткен аптаның соңында мексикалық мықты Хайме Мунгуя профи рингтегі кезекті жекпе-жегін ұтып алды. Ол супер орта салмақта Джон Райдермен бақ сынасқан еді. Жалпы Мунгуя көп сыналатын боксшылардың бірі. Бірінші ретте өзіне әлсіз қарсыластар таңдайды дейді. Дегенмен олай айтуда тым артық болар еді. Мунгуя сондай бір әлсіздермен шығады деуде дұрыс емес. Мысалға, бұл жолғы қарсыласы Райдер оңай болмады. Кануомен боксасқан, оған ұпай санымен ғана ұтылған. Бұдан бөлек Калум Смитпен чемпиондық сынға шыққанда төрешілер оны тонағанын бәріміз білеміз. Дэниел Джейкобс тұтта, Зак Паркерді жерге қаратты. Осы боксшыны әлсіздеуге келеді ме? Ал Мунгуяның қарсыластар тізімінде бір кездері топ деңгейде болғандар жетерлік. 2020 жылға дейін Хайме орта салмақта чемпион болған. Өз еншісіндегі чемпиондықты 5 рет қорғады. Бірақ қарсыластар тізбегі сондай бір айтуға тұрарлық деуге келмес. Сосын ол мұнда іс бітті деді ме, супер орта салмаққа ауысты. Алдына шыққанда тұрақты түрде жеңіп келді, ал қиын сынды Сергей Деревянченкоға қарсы өткізген еді. Украиналық тол әупірім деп жүріп жеңді. Ұпай санмен. Ал бұл жолы деңгейі сол Деревянченкоға сай келетін Райдерді 9-шы раундта талқандады. Ащы болса да айтайын, Жәнібек Әлімханұлыға қарағанда Мунгуяның оппозициясы әлде қайда жоғары. Осылайша ол 43-0 рекордын жинап алды. Ендігі мақсаты сол баяғы Канело, Мунгуя мен оның промоутері Оскар де ла Хойя жатса да тұрса да осы жекпе-жекті армандайды. Діттегендері Саульды ұтып, Мексиканың ең үздік боксшысы атану. Бұл жолда Хайме басқаларға айтарлықтай қызықпайды. Орта салмаққа оралса тек Джермал Чарломен бақсына үшін ғана оралам дейді. Сонда Жәнібек қайда қалды деймін да? Неге қазақпен шығу оған қызық емес? Екі белбеу үшін айқасу абыройын асқақтататындығы анық қой. Мұның себебі жалғыз ғана, ол қаржы мәселесі. Golden Boy бұл бағалы активін тек көк қағаз көп тігілетін сындарға ғана салады. Ондайды тек Канело мен Чарлодан көріп тұр. Райдермен болған бәсекенің өзі Мунгуяның қалтасын кәдімгідей қомпайтты. Ал Әлімханұлы жаға мексикалықтың тәбетін толтыра алмайды. Тура осы жерде сіздерде сұрақ болуы мүмкін. Неге Әлімханұлы оған ақша төлеу керек? Белбеу қазақта ғой, төлесе Golden Boy өз активі үшін төлесін деген. Өкінішке орай бұл мүмкін емес. Мунгуяның кездесулері Америкада жақсы сатылады. Америка халқының 11.3% таза мексикалықтар. Бұған қоса тағы 37 миллионда мексикалықтармен тікелей байланыс бар. Тамырлары сол елден шыққан. Олардың 100%-ға дерлігі Хаймені таниды. Ал ақылы көрсетілімді сатып алуға әрқайсысы дайын. Өйткені мұндай олар үшін қалыпты жағдай. Енді санай беріңіздер, Мунгуяның артында қандай аудитория тұрғанын. Осы ретте мынадай да цифрлық статистиканы айта кетейін. Жәнібек ол жақта қызық болу үшін біздің елдің халқының кемінде 600-700 мыңы ақылы трансляцияны сатып алу керек. Шамамен $25 100 долларға дейін жететін ақыны біз сол ESPN-ге жіберуіміз керек. Интернет арқылы көру үшін. Біз олай жасаймыз ба? Жоқ. Біріншіден Жәнібекті елде танитын жанкүйерлердің саны ары кетсе 20-25 мың. Олардың өзі түгелдей ақ төлеу арқылы кездесу көруге дайын емес. Мүмкін 2-2,5 мың ғана төлесе жақса. Міне қадірменділер, осындай қарапайым арифметик арқылы кімнің кім екенін білуге болады. Кейде біз топ рангты кінәлаймыз, Жәнібек үшін қаржы шығармайды деп. Олар қалайша шығарсын? Қолдарында чемпион тұр. Ол чемпионды белбеу жоқ боксшымен шығару үшін ақша шығару керек пе? Жоқ, бұл Америка профи боксындағы ережелерге тым қайшы нәрселер. Сондықтан қол жетімділерді таңдайды. Мунгуя Жәнібектен қаймағат дегенде бос сөз. Деревянченко райдерлермен шыққанда Әлімханұлдан қорқат деген күлкілі нәрсе. Десе де американдықтар бұл екі жас арландар бәсекесін көргісі келеді. Strictly Business Boxing.com сайтының шолушысы Мунгуяға қазақпен шығуға кеңес береді. Олардың ойынша қазір Канело да Чарло да Мунгуямен шықпайды. Олар бас тартты екен деп бұғып қалуға болмайды. Қазақ стайлмен шығып белбеу алып көру керек дейді олар. Айтылуындай-ақ айтылып жатыр, бірақ бұл кездесудің өту мүмкіндігі 0%-ға тең. Ал Канело менің ойымша жақында Чарломен шығады. Одан кейін ессіз идеяны жүзеге асыру мүмкін. Бұл орта салмақ лимитінде Кроуфордпен шығу. Міне, миллиондаған жекпе-жек алып келетін бокс. Ал ол үшін бір боксшы семіруге, екіншісі қатты зардап шегіп азуға дайын. Өкінішті әрине, үлкен ойындар біздің боксшыларсыз өтіп жатқаны. Ол ойындарға араласу үшін Жәнібек чемодан долларды елден алып бару керек. Генасы өйткен, Головкиннің бағын орай ол кездегі президентіміз спортты өте қатты жақсы көретін. Сол кісінің пәрмені мықты болды.
Бұған қоса біздің бизнесмендер де Triple G-дің әлі өтіне сенді. Сосын Цесна банк пен Технодом компаниялары қолдау танытты. Мықтыларға жол ашып берді. Ал Гена бұл сенімді ақтады. Жәкеңе де қолдау қажет. Әлімханұлы да баратын жерге барды. Президентпен қатар отырып футбол көрді. Еліміздің миллиардерлерінің бірімен қарым-қатынас орнатты. Енді соның жемісін күту керек. Қолдау керек қазақ баласына. Ондайсыз Американың профи бокс нарығына шындап кіру мүмкін емес. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны бас қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақытта оптамашылағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары. Молынан болсын.